Қызылордада 22 жыл бойы қаңырап тұрған құрылыс қайта жанданды. Кеңес үкіметі ыдырар тұсар иесі қаланы, бірақ аяқталмай қалған 5 қабатты үйден Белкөл кентінің тұрғындары зардапты аз шеккен жоқ. Енді бұл нысан жыл соңына дейін жаңа келбетке ие болып, 36 отбасының игілігіне беріледі. Белкөл кентінің бұрынғы атауы 12-ші бекет. Елді мекен тарихы темір жолмен тығыз байланысты. Ширек ғасыр бұрын шойын жол жұмысшыларына арнап, ондаған көп қабатты тұрғын үй салу жоспарланған да еді. Мына қаңырап тұрған ғимарат кезінде осы Белкөл кенті аумағында орналасуы тиіс, үлкен мөлтек ауданға жылу электр қуатын беретін орталық болып салынуы керек еді. Алайда кеңес үкіметі ыдыраған сәтте бұл алып құрылыста тоқтады. Обастағы жоспар үлкен көпқабатты тұрғын үйі микро ауданы, шағын ауданы болу керек тұғын. Бірақ енді сол кезіндегі қаржылық қиындықтарға байланысты, сосын ол кездегі үлкен мекемелердің тарап кетуіне байланысты осындай жағдайға келген. Осындай аяқсыз қалған нысанның енді бірі кент ортасында орын тепкен көп қабатты тұрғын үй. Қаңтарылған ғимараттан талай ойын баласы құлап майып болған. Тіптен күл қоқыс пен бұзақылардың ордасына айналып кеткен. Зардап шегіп, мүгедек болған балдар бар. Осы мына мектептен бір екі бала қолын сындырып, сосын бір кіріп шықпен біреу басын жарып алды. Ондай жағдайлар бірнеше мәрте болған. 22 жыл тұралаған құрылысқа тек биыл ғана жан бітті. Сүреңсіз нысанның іші сырты әрленген сайын жаңа кейіпке еніп келеді. Бәрін қайтадан қалпына келтіріп, оны проектісін қайтадан жасап, қолдан бәрін жасатып, эксперден өткізіп, енді халыққа әлі 50 жыл қызмет жасайды. Жыл соңына дейін бұл нысан 36 отбасына баспана ретінде берілмек. Нұрлан Жақыпбеков, Әлхайдар Тұрлыханов, Руслан Айтманбетов, Қызылорда.